Бүгін алғыс айту күні, ал бұл мереке негізінде қазақ жеріне 20 ғасырдың 30-50 жылдары өзге елдерден көшіп келген, депортацияланған өзге ұлт өкілдерінің қазақ халқына ризашылығын білдіру күні. Десе де көпшілік арасында бұл мерекені өзара татулықтың, бірліктің, берекенің күні деп атап өтіп жатады. Ал біздің елордалық тұрғындар ең бірінші кезекте кімге алғыс айтады екен, кімге ризашылық білдіреді, оны бірге білейік. Кеттік. Бірінші ойға келіп тұрған адам ол менің анам. Өйткені ол кісі мені өсіріп, осы күнге дейін жеткізген анам. Сол үшін бүкіл мадақтар сол кісіге. Алло, ана. Алло, ана, привет, как ты? Рахметімді білдіргім келіп тұр саған. Барлық үшін рахмет, мені өсірген үшін, осы күнге дейін жеткізген үшін сен қатты жақсы көремін. Барлық көпшілік халыққа рахмет айтамын. Коллективіме, жұмыс орындағы Энергостанда істеймін, Қазақ Телеком, бауырларыма мың алғыс. Алғыс айтамын барлығына, әке-шешеме, бауырларыма, солардың барына шүкір, рахмет. Саған алғыс айтайын деген ғой. Барыңа рахмет. Сендей бауырдың болғанына шүкір. Сен жақсы көрем. Ештеңе болған жоқ. Сендей бауырым барына қуанам. Рахмет. Давай. Ең бірінші алғыс күні деген кезде кімге алғыс айтар едіңіздер? Барлық туысқандарыма, достарыма, Әжеге, Анама, атаға, бәріне. сен кімге алғыс айтар едің? Мен бүкіліне. алло, әже. Қалай? Қалай? Мен мектепте сабақтамын. Не айтасың, айта ғой. Әже, біз сізді жақсы көреміз. Өте қатты жақсы көреміз сізді. Жаным болсын. Жан. Бізге әрқашанда көмектесіп тұрғаныңызға рахмет. Жаным, рахмет. Аллаға рахмет, міне сендерге рахмет. Мен осы мектепте отырмын, Алладан сендердің барлығын жақсы болуларын тілеп жүрмін. Рахмет. Алғыс айту күнінде мен дәрігерлерге өзімнің алғысымды айтамын. Өйткені олар көптеген өмірлерді құтқарады, күні бойы жұмыс істейді. Алғысты әр адамға, барша Қазақстанның халқына айтар едім. Соғыссыз өмір кешіп жатқанға тәубе деп шүкіршілік етер едім. Алғысты екінің біріне айтам, анама айтам, балаларыма айтам, осылай. Дәурен, қалың қалай балам? Елден бұрын мен дүние өркен анама алғысым шексіз ғой. Сіз менің жәннатымның кілтісіз қойсыз. Аман болыңыз, ауырмаңыз, денсаулығыңыз мықты болсын. Қайғырмаңыз ештеңеге. Күліп ойнап ортамызда жүріңіз мәңгілік. Барғысаңыз бастысы болды. Рахмет, әмин, айтқам деп, аман бол. Орыс тілі апайыма рахмет айтар едім. Ол жақсы түсіндіреді, өте добрый. Я достарыма рахмет айтар едім. Олар әрқашан маған көмектеседі. Маму, скорее всего. В первую очередь я вспоминаю родителей. Алло. Мама. Да. Привет. Как дела у вас? Отлично. Мама, спасибо за все. За что? За все хорошее, мам. Хотел пожелать вам это. За что? Сказать вам это, точнее. Спасибо, Жан. Я тоже спасибо, что у меня есть сладкий мой. Барлық профессияларға мен рахмет айтам. Себебі олар біздің қаламыз, мемлекетіміз адамдардың өміріне, қауіпсіздігіне жауап береді. Тағы мұғалімдер балалар жақсы образование алу үшін оларға күнде сабақ береді, білім береді. Соларға рахмет айтамын. Енді мен ең бірінші көршіме алғыс айтам. Анама алғыс айтар едім, конечно, анам о дүнияға өтіп кеткен. Оған да алғыс бәрібір, осы дүниеге келгеніне. Қазақстанымыз осындай гүлдене берсін, өсе берсін, осыларды жасап, бізге осындай жағдай жасап қойған біздің үкіметімізге, біздің басшыларымызға, біздің қазақ халқына, қазақтың кең пейіліне рахмет айтам. Мен осы ең бірінші Аллаға мың алғыс айтам. Амандық болсын. Әрине, отбасым біріншіден, жан-жақтағы ағайын туыс бауырларым, көршілерім, Алла Құдай қосқан көршілерім аман болсын. Дос, құрбы, құрдас көп қой, айта берсең бәрі де. Өзімнің жан-жарым бар. Жан-жарымызға хабарласып көрсек бола ма? Ол жұмыста алмайды, телефон ұстамайды, өкінішке орай.
бірақ шын жүректен тілектеспін дейсіз. шын жүректен тілектеспін, аман болсын. Анама айтамыз рахмет, әйеліме айтамыз. Тағы не? Бүкіл қазақ ел аман болсын, басқа. Барлығына рахмет дейді, медицина болсын, басқа болсын. Қашанда еліміз аман, жұртымыз тыныш болсын. Бар болғандарыңыз үшін баршаңызға мың алғыс. Алғыс күні мерекесі құтты болсын.